өгіз бен бақа ахмет байтырсын, мысал өлің. бір өгіз айдын шалқар көлге келді жағалап суаты бар жерге келді шілденің чарша тамыз ыстық кезі бек қатты қанығашып қашып су ішіп көлдің чықты жағасына мал еді көз толатын қарасына артықша бір көл бақа сол көлдің бақасының арасында өгізді суға тойған бақа көрді секіріп көршісіне жетіп келді боламын мен де сонау өгіздей деп жел тартып ісіп кеуіп қарнын керді сұрады жолдасынан толдым ба деп өгіздей анау тұрған болдым ба деп өгізбен екеуіне қарап тұрып жолдасы жауап берді сонда бүй деп өгіздей болған саған қайда шырақ араңыз екеуіңіздің тымақ жырақ онымен бірдей болып толмақ түгіл қалпыңнан асқан жоқсың артығырақ қарашы енді қандай болдым деді міне мен жаңа әптән толдым деді жолдасы тағы қарап денесіне қалпыңда қараменен формаң деді дүниеде мұнан күнчіл кемді бақа зорланды қарнын керіп енді бақа шыдамай жұқа қарын керуіне жарылып сол арада өлді бақа күнәсі күндегеннің жаман қатты күн деме біреуге алла берген бақты өгізді күндеп солай боламын деп көлбақа онан қанша пайда тапты әуелде құдай өлшеп берген дене қаншама мен артылмапты нақыл сөз әлім білмес әлек деген осындай әуре болған жаннан қапты достар каналымызға жазылып лайк басып сынды пікірлеріңізді жазып кетіңіздер сау болыңыздар көп көп рахмет